Мен Шаян жұлдызымен отбасын құра алам ба? Арыстан бола тұра. Жалпы бізде нумерологияда кейбір адамда жеті саны болмаса, онда психологтармен көп жұмыс жасау керек болады деп айтамыз. Махаббатта жол болмайтын да кейбір блоктар, сандар болады. Сіздің сандарыңызда жеті саны бар, жылыңыз 71. Тек қана өзіңізде мүмкін бір дайындық жоқ болмаса, сырттан келетін ұсыныстар көп сияқты сізде. Және де алдыда келе жатқан жылдардың ішінде сізге 2023 және де 2025 жыл тұрмыс құруға ең сәтті жылдардың бірі болып табылады. Осы жылдары ұстаздық етіп, шәкірт тәрбиелеп, не болмаса өзіңізде бір оқу курсына барып, өзіңізді дамытсаңыз, жыл соны қажет етеді. Шаян мен Арыстан бойынша, Шаян көбінде заманауи, өте сері, сондай адам болады. Мысалы, балажан болады, өте балажан. Және де өзінің бойында да бір балалық қабілеттер болуы мүмкін. Яғни, ондай адам агрессивті емес, және де добрый деп айтамыз ғой, мейірімді Сіз енді көбіне. меңзеп тұрған ойыңыздағы адамның сандарын айтып қалыңызшы, мен өрт қаным, есімін сұрамай ақ қойдым. Үйлесімділікте Айтпай тексеріп ақ көрейік. қояйын. Айтпайсыз ба? Ол кісі өте танымал адам. Жарайды. Жалпы Арыстан мен Шаянның мінездері бір-біріне келеді. Өйткені Шаян бізде позитивті адам. Сізде психологияға жақындық бар, екеуіңіз бір-біріңізге жақсы мотиватор болатын сияқтысыздар. Шаян да жақсы көреді саяхатты. Не болмаса, современный, заманауи киінетін қыздарды жақсы көреді. Жастарша, мысалы, киінетін. Талғамы, талғампаз. Негізі меруерт ханым кез келген адаммен өзі қаласа тіл табыса алады. Егер сол өзі қаласа, сол кісіге тұрмысқа шығуды, бақытты қылуды бұл кісі кез келген адаммен, ол шаян ба, қоян ба, ешқандай несі жоқ, бұл кісіде ешқандай блоктары жоқ, тек өзіне бір лайықты, бұл шынымен де енді елдің алдындағы танымал сондай кісі болғаннан кейін бұл кісіге лайықты бір құрметпен, бір сыйластықпен қарайтын бір қадамдары ғана бұл кісіге керек. Сол кезде болды, бәрі жақсы болады. Өзгеріп кетіпсіз, мен сізді қазір қарап отырмын. Біраз өзгерген бір әдемі энергияны сізден сезіп тұрмын Мен де сондай. комплимент жасайын ба десем, Шаяннан таяқ жеп қала ма деп қорқып отырмын ғой.